Қызылордада ұлы дала тарихы тақырыбында танымдық конференция өтті. Қазақ халқының бай мұрасы, салт-дәстүрі, фольклоры, музыкасы туралы ғалымдар кеңінен әңгімеледі. Зерттеулерге сүйене отырып, ұлттық құндылықтар сараланды. Сананы жаңғырту туралы келелі пікірлер айтылды. Сыр елінің рухани мұрасы, сыр бойындағы пантеондар, рухани құндылықтар, рухани тарихымызға назар салсақ атты баяндамалар жастарға үлкен ой салды. Ал ғалымдар бүгінгі ұрпақ өткен тарихты бағалап терең түйсінсе дейді. Біртіндеп қазбалар жасалып атыр. Мысалы, бізде 500-дей қала бар Қазақстанда. Бірақ тек қана 10-шақтысында қазба жасалып атыр. Мысалы, сыр бойында Жанкент, мысалы, Шіркебат, Сортөбе, мысалы. Кезінде аралдардан білесіздер, кердер екі дегенде де қазба жасалды. Сөйтіп бұның бәрін халық білу керек қой, жастар білу керек. Жастар ойлану керек. Біздің тарихымыз бай. Біз деген жаңағы ұлы халықпыз біз деген.